соғатын ауыр жүрегім, кім енді мені жеткізеді деп. Армандарыма үміт те баяды, таусылуға да таяды. Бақыттан күдер үзіп жүргенде таптым ау сені, жүрегімнің емі. Өзіңсіз мүлдем жаралы жан еді. Бері жүрмей отыршы, басым айналып кетті. Мұхиттің еденді тесетін болдың. Не дейсің? Отыршы, басым айналып кетті. Жайды саған кім хабарласқанын айтпадың ғой. Алдындағы дәлелдерге не болды? Жойып тастадың ба? Неге кетпейтін болдың? Өйткені менің жолым болды. Мұхит, өміріңде бір рет болсын маған бәрін анықтап, дұрыстап түсіндіріп берші. Арман Боранбайдың үйінде жасырын камера болған. Мен бетперденмен жүрдім. Бірақ жүзімді көрсету үшін бір рет шешкен болатын. Сонда түрің көрінген болса? Жолым болды деп айтып жатқан осы емес пе? Дәл сол жері түспей қалыпты. Мұхит, доғаршы енді. Болды, жетеді. Мен тыныш өмір сүргім келеді. Тыныш өміріңнің берекетін алып жатқан мен бе? Мен ол айтқан жоқпын. Алаңдама, келесі жолы бейқамдық жасамаймын. Келесі жолы? Мұхит, саған дүние ақша жеткіліксіз бе? Не керек саған? Аман қаламын десең, тыныш жүр. Рушан, сенің шарауың болмасын. Ұқтың ба? Мен айтқанды тыңдап, тыныш жүрсең, саған ештеңе де болмайды. Али, тамақтан алсаңшы, сен жақсы көретін тағамның барлығын жасадым ғой бүгін. Рахмет, Шынар. Әдеттегідей барлығы керемет болды. Аспасын. Али, күнде түрмеден босап шығып отырса ғой шіркін. Мұндай дастарханды көрмеген біраз болды. Құдай сақтасын, құдағи. Мұндай күн енді қайталанып келмей қойсын. Шынар, сен өзіңде отыра ғой. Жоқ, Зәрі ханым, мен жүре берем. Отыр. Шынар апай, апам дұрыс айтады, отырыңыз. Сен біздің отбасымыздың бір мүшесі болып кеткенсің. Осындай қуанышты күнімізді дастархан басында бірге бөліс. Рахмет, Зәрі ханым. Жақындарым, сіздерге айтарым бар. Қиын күндерді басымыздан өткіздік. Әр қайсыңызға жеке-жеке алғыс айтам. Ақталып шығамау деген үміт күн санап өшіп бара жатқан сәтте қасымнан табылған Әсел мен Қайсарға да алғысым шексіз. Сендерге деген құрметім де ерекше. Қанымыз бөтен болғанмен жанымыз бір болып шықты.
Маған сенгендеріңе көп рахмет. Әсел, сен болмасаң, бұл оқиғаның қалай аяқталу белгісіз еді. Қазір осылай отбасымен бірге отырар мен. Енді сізге сенбегенде басқа кімге сенеміз? Бастығымыз сіз, және сіздің сөзіңізді екіртпе менің тікелей міндетім ғой. Ой, қойш қайсыр. Кім білет? Менің сөзімді екіртпедің бе? Әлде Әселдікін бе? Әлі Мұрза, бізге сенгеніңізге көп рахмет. Ортамызға, оралғаныңызға қоныштымыз. Отбасын. Отбасы адамның басты сенімі. Отан демей ме? Маған көмектескісі келіп, құрақ ұшқан жақындарының барлығының көңілін бағалайым. Рахмет. Балам, сен жанымызда болсаң, одан асқан бақыт бізге керек жоқ. Батыр бала, әйсен өсіп кеткенсің бе? Мұртың шығайын деген сияқты ма? Қалай өз, а? Жоға жезде, сол қалпымды. Әй, жарайсың. Арыстаным менің. Балам, мынаның дәмін көрші. Қажет емес, Сәуре Жарқымбек қызы. Керегін өзімде салып аламын ғой. Жаным шынымен де өте дәмді. Апамның қолын қайтармайық, иә? Дәмін көрші. Аусти. Әсел, Қайсар. Астана алыңыздар. Yeah. Ас болсын. Қайсар, көріпті жасауға келіскенің үшін рахмет. Оқас жоқ. Өзімде таза ауада тамақ істеген ұнатады мен. Саған тұрмысқа шыққан қыздың арманы жоқ шығар. Қазір мен көкөністерді алып келейін. Жақсы. Сізге көмек керек пе? Жоқ, рахмет. Негізі жігіттердің жасаған тамағы ерекше дәм болады ғой. Білмеймін, солай шығар. Бірақ мен кәуап пісіруді ешкімге сен тапсыра алмаймын. Себебі олар етті күйдіріп жібереді, не болмаса дұрыс пісіре алмайды. Тағы қандай тамақ жасай аласыз? Енді жігіттермен балыққа барғанда балықтың сорпасын жақсы пісірем, картоп қуырам, палау, негізі айта берсе көп. Керемет. Айтпақшы, танысып қояйық, менің есімім Айзат, Толқынның сіңлісімін. Қайсар. Қайсар. Келбетті жігіт екенсіз. Үйленгенсіз бе? Жоқ, бірақ қызым бар. Сіз маған өтірік айтып тұрған сияқтысыз. Ол маған не үшін керек? Білмеймін. Қазір, сізге сыра құйып алып келейін бе? Рахмет, маған болмайды. Мен көлік жүргіземін ғой. Енді бір-екі жұтымнан ештеңе етпейтін шығар? Мейрам емес пе? Жоқ. Мен негізі көлік жүргізгенде мүлдем ішімдік ішпеймін. Көлік жүргізу деген ол жауапкершілік. Сен өзіңнің ғана емес, басқалардың да өміріне жауап бересің. Не деген тәрбие? Али Мұрза да қатырат, бетіңе айта салды ғой. Иә? Қайсар екеуің араларың қалай? Жақсы. Мінез жігіттермен бұлай тез жақын тіл табысып кете алмайтын едім. Мінезімде сәйкес келмейтін. Ал Қайсармен бәрі басқаша. Онда екеулерің бір-бірлерің үшін жаралған шығарсыңдар. Мүмкін. Тоқ етерің айтыңыз.
Балам, сен маған суық қарым қатынасың. Жаныма батып барды. Жоқ, барлығы дұрыс. Алаңдайтын ештеңе жоқ. Мен соқыр емеспін ғой. Мен жақтырмай жүргенімді көріп жүрмін. Сіз не қалап едіңіз? Маған ренжіп жүрсің бе? Жоқ. Бар болғаны, сіз үшін менің сөздерімнің де, пікірімнің де құны жоқ екенін түсіндім. Олай демеш. Мен ол кезде сенен басқа ешкімді ойлаған жоқпын. Сені тездетіп бостандыққа шығарып алу ғана ойымда болды. Не істеп, не қойғанымды түсінбей кеттім. Маған барлығын айтуыңыз керек еді. Жас балаша алдап, сенім хатқа қол қойдырып алдыңыз. Кешірші. Анашым, бұдан былай ондай әрекеттерге бармаңыз. Анашым, мен кішкентай бала емеспін, есейдім. Әкем кеткен соң, осы шаңырақтың тіреуіне, отағасына айналдым. Жақында өзімнің баламда дүниеге келеді. Сондықтан да, енді кез келген шешімді өзім қабылдаймын. Әрине, есейдім. Сенің дәл осында ер азамат болып өскеніңді көргенде, кеудемді мақтаныш сезімі келмейді. Бірақ сен әрқашанда маған бала болып қаласың. Абақтыда, төрт қабырғада жатқанымда қалай қиналғанымды білсең ғой. Анашым, жылаңыз. Сіздің көз жасыңыз көргім келмейді. Қуаныштың көз жасы ғой. Нағыз ер азамат болып, өскеніңе қуанып отырмын. Міне, есейгеніңді өзіңізді мойындап отырсыз. Анашым, сізге бір ғана өтінішім бар. Егер де сізде қиындықтар болса, шешілмеген мәселелер болса, ең бірінші маған айтыңыз, менен сұраңыз. Жарай ма? Иә, дәл солай жасайын. Көңіліңді қалдырмауға тырысам. Мен де сіздер жылатпауға, көңілдеріңізге қайғы түсірмеуге сөз берем. Келістік қой. Әрине. Болды енді, тоғарайық. Бізді барлығы күтіп қалған сияқты. Кім болып жұмыс істейсіз? Кім? Мен көлік жүргізушімін. Шын ба? Е. Тұрар бетіңізге қарап, бастық па деп ойласам? Негізі бізде бәрі жақсы. Тек арасында ұрсып қалатынымыз болмаса. Ондай-ондай болып тұрады. Біз әлі екеміз кейде сөзге келіп қаламыз. Онсыз қызық емес. Ұрсамызда кейіне құшақтасып отыра береміз. Бірақ менің мінезіме қайсарғанды ұштайтын сияқты. Кез келген нәрсені әзілге айналдыру жібереді. Ол жақсы қасиет қой. Әлі де сондай жоқ жерден әзіл ойлап табып, кейде өзім таңғалып қаламын. Ал мен мүлдем әзілге жоқ адаммын. Өтірік күлетте, қай жерінде күлу керек деп айтып қояды да отыра береді. Шынымен де бастыққа ұқсайсыз. Жоқ, қайдағы бастық? Мен тек таза ауаның бастығы болмасам. Қайсар, сіз демалыс күні боссыз ба? Біз қыздармен табиғат аясына шығайын деп едік, соған көлік қарастырып жатырмыз. Мен демалыс күндері шыға алмаймын. Оның үстіне мен айда жүрген көлік жұмыстық қой, рұқсатсыз алуға болмайды. Ал әлі жезде мен сұрап алсам, бірасыз ба? Қайырлы кеш. Әсел, қалайсың? Біз мұнда кәуап пісіріп жатырмыз. Шейсің бе? Жоқ, рахмет.
қыздармен қай жаққа барайын деп жатырсың? Қыз? Бүлде? Уа, біскен сияқты. Біз қыздармен табиғат аясына шығайын деп едік. Соған Қайсардың көлігімен апаттасасын деп сұраған. Қайсар не деп жауап берді? Білмеймін, ойланып тұр. Ойланып тұр. Су. Қазір алып келіп. Асықпай алып кел, біз сөйлесіп алайық. Не болды сонша қақады? Шам, сен бәрін дұрыс түсінбедің. Негізі, Айзат құрбыларымен демалыс күні табиғат аясына шықпақшы. Ол менен оларды көлікпен апарып келуді сұрады. Бар болған сол, бірақ мен келісім бермедім. Сен анам депсің? Кім, мен бе? Ана қыз ғой бәрін бүлдірген, мен олай демедім. Сен де. Ішіп алыңыз. Рахмет. Қорқытып жібердіңіз ғой. Сонымен, жаным, қыздармен баратын болдың ба? Жаным, екеуі жүресіңдер ме? Айтыңыз сізге жаңа қызым бар деп. Кешіріңдер онда. Сен жалғыз тастауға болмайды екен ғой. Сен маған жаным дедің ғой. Бірақ өткенде өзің екеміздің жүретінізді ешкім білмесін демек пе? Енді ол жұмыста болғанда ғана ғой. Кешірім. Қазір сөйлесе алмайын, қолым бос емес. Жәрі, жақсы. Қыздар хабарласып жатыр ма? Қойшы жан, сен тұрғанда қандай қыздар? Я, әрине, менен артық қызда болмайсың ол бәрі бір. Дәмді ме? Е. Сен үшін әзірледім. Болып жетеді. Мұхит, мен бірдеңе дұрыс жасамадым ба? Қазір көңіл қошым жоқ. Маған неге мүмкіндік бермейсің? Раушан, маған кету керек.
Солай де. Тығырыққа тірелдіңіз ғой. Иә. Бастығым деп құрметтеу жоқ екен сенде. Әли мырза, біз енді қонақпыз ғой. Бүгін бізге жол бере салыңыз. Ал ертең кеңседе бар айтқаныңызды істейміз. Мынаны қара. Екеуі маған жаулайын деген екен. Қайсардың жеңіске жеткенін қалап отырған шығар. Туу, не айтып кеттіңдер? Бұл жай ғана ойын ғой, кімнің жеңетінің маңызды емес. Бастысы бәріміз біргеміз. Ол әйелді ұялта бермеңдер енді. Басеке, жеңіске жетсем, маған жүлде бола ма? Жеңетініңе сенімдісің бе? Қазандар мен отауларына бір қарап шықшы. Бұны тұздық алу деп атайын. Қалай істедіңіз? Жүріс кезінде отауда үш құмалақ қалса, соны тұздық дейді. Ал сенің мына отауына үшінші құмалақты салған мен. Енді ол менің тұздығым. Ойын соңына дейін осы отауда жиналған құмалақтардың барлығы менікі. Онда мына ойынды аяқтай салайық та. Менің жеңіске мүмкіндігім аз, тіпті жоқ десе де болады. Қайсар, сен сонда осылай оп-оңай жеңіле салайын деп тұрсың ба? Сол ғой. Енді қалай десем екен. Әли мырза маған жеңіске жетуге ешқандай да мүмкіндік қалдырмады ғой. Жоқ, олай емес. Мүмкіндікте келесі қадамда бар. Мұқият қара. Бақла, ойлан. Келесі қадам жаса. Сіз осы ойын жайында айтып тұрмаған сияқтысыз. Қайсар, өмірдің өзі осы ойын сияқты. Тек кеңістіктер ғана бөлек. Ал, келесі қадам жаса. Мен саған сенем. Жақсы. Мен де саған сенем. Қайырлы күн, Әли Қанышұлы. Ортамызға қосылыңыз бен. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум. Көргенімізге қуаныштымыз. Уағалейкум ассалам. Қайырлы күн, Әли Қанышұлы. Қайырлы күн. Сізді қайта көргеніме қуаныштымын. Рахмет. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Не болды? Мұхит Мұхтарұлы отыр ғой. Қазір Әли Қанышұлымен алаңдама. Бастық бәрін өз орнына қояды. Шошып кеттім ғой. Ассалаумағалейкум, Мұхит Мұхтарұлы. Менің орным қалай? Жайлы мекен? Ұнады ма? Уағалейкум ассалам, Әли Қанышұлы. Ортамызға қайта оралуыңмен құттықтаймын. Рахмет. Мен жоқта компаниямды құрдымға жібермегеніне алғыс айтамын. Орнымды жоқтатпай тізгінді өз қолыңа алыпсың. Солай жасап отыра келді. Қиналмадың ба? Не айтқың келіп тұр? Ештеңе? Саған алғыстан басқа ештеңе айта алмаймын. Айтпақшы, маған өмірлік сабақ бергеніне рахмет. Қаншалықты ыңғайлы болса да, орнымды өзіме қайтаратын кезің жетті. Компанияның тізгіні саған ойыншық па? Сен сұрады екен деп мен орнымды босата алмаймын. Бұл шешімді акционерлер қабылдады. Егер олар рұқсатын беретін болса... Мұхит! Сен бір нәрсені ұмытып кеткен сияқтысың. Қайта есіңе салайын.
мен ешкімнен де рұқсат сұрамаймын. Себебі бұл орын тек маған ғана тиесілі. Түрме саған оң септігін тигізген сияқты ғой. Батыл, нағыз еркек болып оралыпсың. Бірақ мен де осал қарсылас емеспін. Бұл орынды саған оңай бере салмаймын. Жанның барында менің кабинетіне шық. Егер өз еркіммен шықпасаң, масқараңды шығарып, күзетші алып кетеді. Жарайды, айтқаныңыз болсын. Әзірше ермек қылып отыра тұрыңыз. Рұқсат. Арман Боранбайдың өлімі сенікісің бе? Солай ма? Солай екендігіне 100% сенімді мен. Әттең, қолымда айғақ дәлелдер жоқ. Әйтпесе. Өзіңе келгенді айтып отты ма? Ертеме кешпе барлығы бітеді. Сол кезде жазадан құтылып кетем деп ойлама. Бұл істің басы қасында өзім жүретін болам. Айзат. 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 Тұр дейм. Тұр. Сабаққа кешігесің. Тұра ғой, қызым. Тұрай, апа, прожеті тұрайыншы. Қызым, тұра ғой деймеді. Бол енді тұр. Бұл. Тұр. Апа, сізге бір жақсы жаңалық айтайын ба? Айт. Кеше мұхит келді. Жоғалып кетіп еді ғой. Кешірім сұрады. Жұмыстарынан қолы босамапты. Түркияға барып қайтты. Айттым ғой саған. Босқа уайымдама. Келеді. Қайда барады? Кеше керемет уақыт өткіздік. Байха, пайдаланып алып тастап кеп жүрмесің қасызға. Жігіттерге сенім жоқ қой. Апа, осындайыңыз қойыңызшы. Жай айтып жатырым. Саған ештеңе деуге болмайды. Енді жамандық шақырып айта берген емес. Бол. Тұр, сабаққа кешігесің. Тұр, Айзат. Зәрі ғаным, мен қазір жаңадан шай дейм деп алып білейін. Жер. Апа. Ол? Алдында бізді ауруханадан кейін үйге дейін әкеп тастаған тұрсын деген кісі қайды. Әлі араласып тұрастыр ма? Е, арасында кездесіп тұрамыз. Біз екеміз жақсы дос болдық. Апа, ол сізге дос ретінде емес, басқаша көзбен қарағанын байқап қалдым. Толқын қызым, мен саған бір нәрсе айтам, бірақ ешкімге айтпаш. Мен Тұрсынды ұнатып қалған сияқтымын. Бірақ онымен кездесуге құқығым бар ма, жоқ па, білмеймін. Апа, сіз
қандай шешім қабылдасаңыз да мен сізді қолдаймын. Сіз де бақытты болуға лайықтысыз. Рахмет жаным. Жарайды, тамағыңызды ішіңіз. Ас болсын. Мирас, сен математика есебін шығарды ма? Жоқ. Кітаптың бетін ашып, есепті көріп, көңіл күйім түсті де қайтадан жазып қойдым. Сен қайдан жақсы екенсің? Мен тіпті кітаптың бетін де ашқан жоқпын. Қыздар көшіруге бермейді. Топбасшы қыз байқап қойса, апайға жеткізіп барады. Не істейміз, Мирас? Апайға айтайық, есепті қалай шығаратынын түсінбедік деп. Екі аламыз ғой, сабақтан қашып кетейік. Қалай қашамыз? Бізді ұстап алмай ма? Маған біреу келді. Жүрші сыныпқа барып айтам. Әли қайратынан мініп, ешкімнен қорқпайтын болыпты. Соққы берген сайын әлсіреп құлай ма десем, керісінше. Қабырғасы бекіп, күшіне еніп бара жатыр. Қателестің, Мұхит. Қатты қателестің. Қарсыласыңды шынықтырып, күшейтіп жатқан өзің. Мұны мен айтқым келіп тұр. Мұхит, есіңе сақтап ал. Адамдар екіге бөлінеді. Бірі, қиындыққа шыдамай мойынсұнар болса, ал тағы бірі сен және Әли сияқты. Өздерін қайрап, әр кедергіден өткен сайын сынып қалудың орнына мықты бола бастайды. Алға қарай ұмтылуға күш жігер табады. Әли екеуміз ұқсап тұрсың ба? Енді. Олай болмаған жағдайда ойын алаңында өзің ғана қалар едің. Әли саған қатты ұқсап бара жатыр. Солай де. Сенің мұндай сөздерді естимін деп ойламаппын. Қасыңда жүрген мені де шыңдап жатқаныңды ұмытпа. Раушан, сен менің орнымда болсаң не істейтінің? Мұхит, мен сен емеспін ғой. Бұл оқиғаның біріне де араласпайтын еді. Ақмақ емессің. Бірақ өзіңе керек кезде ақмақ бола қаласың. Мұндай болуды да өзің үйреткенсің, Мұхит. Ары қарай не істесем екен? Келесі қадамым қандай болмақ? Көз алдыңа сүйікті шахмат ойыныңды елестетші. Жарайсың. Сенен де бір пайда болды. Маған жұмыс істеу керек. Әли мұрса? Кел, Әсел. Отыр. Инвесторлар мен Мұхиттың арасында қандай әңгіме болғанынан хабарым бар ма? Жоқ. Тек кездесу ұйымдастыру туралы ғана айтты. Одан кейін басқа тапсырма бермеді. Не ойлағаны болды екен? Әсел, мына жерде соңғы бір айдың есептік көрсеткіші. Сонымен қатар компания шотына түскен меңгерілген қаржының есебі көрсетілген. Барлығын тексеріп шықшы. Жарайды.
Не болды? Неге көңіл күйің түсіп кетті? Өткен күндерді ойласам. Әсел, болды. Бәрі өтті, кетті. Енді ол туралы ойлама. Енді қайталанбайды деген сенімдемін. Жоқ, Али Мұрза, дұрыс түсінбедіңіз. Мен Мұхиттің барлық тапсырмаларын бұлжытпай орындадым ғой. Тіпті қарсы келе де алмадым. Сіздің идеяларыңыз, жобаларыңыз ешбір оны қорғап шығау да қолымнан келмеді. Әсел, мен сені түсінем. Сенің қолынан не келер еді? Мұхит мықты қарсылас. Ол бір қадамға бармас бұрын оң солын ойланып алады. Компанияға айтарлықтай залал тимегеніне сенімдімін. Бірақ мен құтты сізді сатып кеткенде сезімдемін. Өзіңіз тағайындаған орынға лайық бұл ба? Әсел, болды. Сен кішкентай қыз емессің ғой? Тоқтат ана сөздеріңді. Бұдан былай, ондай сөздерді естімейтін болайын. Сен бар болғаны менің айтқанымды орындадың. Саған еш күмән келтірмеймін. Мен саған сенем. Жарайды, көп сөзді қойып, тапсырмаларды орында. Әсел. Тыңдап тұрмын. Талғат Шахин деді. Солай ма? Иә, Талғат Шахин. Шақыр, онымен де сөйлесейік. Ерас, қараш, ешкім жоқ па? Жоқ. Сөмкеңді алма? Иә. Ақырындап шыға берейік. Сен осапта келем деп едің ғой. Демалыс күндер аяқталды, енді қашан келесің? Көреміз. Жұмыстан шыға алмай жатырмын. Сол жұмысым бәле болды. Мен экоға ақша тауып қойдым. Бір аптаға демалыс алып беш. Тым болмаса 2-3 күнге. Келші. Өтінем беріп. Шынар, мені асықтырма. Берік. Уақыт өтіп бара жатыр. Қалай түсінбейсің? Мен емес түсінбей тұрған. Мына сен. Берік, қазір асықпасақ, кейін қу тіземізді құшақтап қаламыз ғой. Мен мұндай қадамға баруға әлі дайын емеспін. Берік. Мүмкін бізге жаратқанның бір шақалақ бермегеннің де өз себебі бар шығар, Шынар. Сен не айтып кеттің өзі? Маған уақыт бер. Ойлануым керек. Уақыт? Бақытым бұрар мекен. Біреуге бала керек емес. Ал біреу соған жете алмай жүр.
Али Қанышұлы, маған айтарыңыз бар ма? Сіз біле білсеңіз, Әсел Жолдасбек қызы еңбек ақымды толық төлеген жоқ. Білем. Мүмкін оның олай жасауына себеп болған шығар. Мысалы, мені қорғай алмағаның, түрмеге тыққаның, берген уәденді орындай алмағаның ары қарай жалғастыра берейін бе? Али Қанышұлы, сот отырысында өзіңізде болдыңыз ғой. Болдым. Сізге қарсы бұл тартпас айғақтар болды. Оның үстіне айыптаушы тарапта мықты дайындалған. Ал сенің солай, айыпталшы тарап сияқты дайындалып келуіне не кедергі болды? Әлде кім кедергі болды деп сұрайым ба? Сіз маған мұнымен не айттыңыз келіп тұр? Қорғаушы мырза, бер қара. Мен сенің Мұхитқа сатылып кеткеніңе хабардар ба? Али Қанышұлы? Сіз сонда мені. Не? Өтірік пе? Отыр орнына. Мұхиттің компаниядағы есеп шотынан саған қомақты қаржы аударылған. Әлде Мұхит маған жан ашығына істеген бекен. Айтыңызшы, қорғаушы мырза, сіз қалай ойлайсыз? Егер мен осы деректерді әлеуметтік желі арқылы таратып жіберсем, абыройыңыз аспандай ма, әлде керісінше ме? Али Қанышұлы, сіз дәл қазір заңға қайшы әрекет жасап тұрсыз. Оның үстіне менің есеп шоттарымды тексеруге сізге кім рұқсат берді? Сен олай мені заңмен қорқытпа. Есіңде жоқ па? Мен түрмеде отырып келген адам. Ал ол жақтағы қылмыскерлер маған біраз нәрсені үйретті. Қандай әдемі дүкен. Ұнаған киіміңізді киіп көре беріңіз. Тұрсынаға кездесуге шақырса, киіп барасыз. Толқын, қолдағаның үшін рахмет саған. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Сәлеметсіз бе, жақсымыз, рахмет. Сізді көргеніме қуаныштымын. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, ақырындап. Жанар апайым қайда? Сіз ауырып қалғандықтан ол кісі бірнеше күн сұранып кеткен сіздің жаныңызда болам деп. Сұранып кетті? Ай, саған не? Аманшылық па? Ай, не болды дейм? Беріп қой. Не болды кеуіңе? Тыныштық па? Айсыш! Ол маған телефоннан уақыт берді ғой. Айрылысқысы келіп жүрген сияқты. Ой, дайым-ай. Басқаша ойлап қалсам. Ол менен айрылысқысы келетін сияқты. Сонымен не дейді енді? Ғы!
А? Мен оған Эко туралы айтсам, мене қашқақтайды. Шынар қызықсың. Өзіңде әбден мүйін жерің ғой. Шадар апа. Мен тек ана болғым келеді. Бақытты әйел болғым келеді. Мен көп сұраймын ба? Үш айдан бері күйеуіңді жіберіп қойып тыпныш қарап отырсың. Бір айдан артық еркекті далаға жіберуге болмайды. Мүмкін. Біреу тауып алған шығар, қайдан білесің? Отырсың аузың аңқиып. Қызықсыз сенде, Шынар. Бол, бол. Не болды сонша? Апа сізге күшті жарасып тұр. Тұрсын ағаға да ұнайды деп ойлаймын. Оны қоя тұршы. Көңілін әлі білмейміз ғой. Оны түсінем. Әлі біліп қойса не дейді? Апа, әлі түсінеді ғой. Ескінің адам емес. Тоқтай тұрмышы. Маған қараңыз. Тыңдап тұрмын. Зәуре ханым, сәлеметсіз бе? Сіздер мирас алып кеттіңіздер ме? Жоқ, не болып қалды? Мирас пен Рауан мектепте жоқ. Екеуін таппай жатырмыз.